Әріптестер достарым сыйлағаным, еңбекті ерінбеу деп ұйғарамын. Екінші бөбек бала бақшасында тәрбиеші Жақанова Динарамын. Тапты деймін әр перзент жанашырын, алдымдағы балалар бар асылым. Сәбилерді жанымдай жақсы көрем, себебі көп баланың анасымын. Қиындық кездессегер берілмеймін, шәкіртім өнег алса жеңілдеймін. Баланың бірі әнші, бірі биші, өнермен тәрбиеге бейімдеймін. Қазақтың дәстүрінен жаңыланба, тәрбиені беремін танығанға. Балаларға нұсқаймын терезені, биік бол деп талғардың тауынан да. Өнегеңді бермесең келешекке, әкеп берсін алдыңа жақұтты кім. Алдымдағы әр бала биік болса, онда мен де алаң жоқ, бақыттымын. Мұндай сәттер жылына бір келеді, адамға анық бағашын керегі. Ал қазылар әділін айтыңыздар, бұл жарыста мен жеңбей кім жеңеді?